Халықаралық қауымдастық Сирия халқына гуманитарлық көмек көрсетуге 8 миллиард доллардай қаржы бөлмек. Бұл туралы Шам еліндегі дағдарысқа байланысты Брюссельде өткен донорлық конференцияда мәлім болды. Екі күнге созылған жиын барысында 85 елден келген меймандар Сирия дағдарысын шешу, соғыстан зардап шеккен халыққа гуманитарлық көмек көрсету жайын талқылаған болатын. Шара қорытындысы бойынша қатысушылар Женева келіссөздерін жандандыру, сондай-ақ Астана процесі аясындағы тұтқындар жөніндегі жұмыс тобына жәрдемдесетін тұрақты хатшылық құруды бір ауыздан қолдады. Әскери шешім Сириядағы жанжалды шешпейтін, он тек саяси процесті жандандыру арқылы ғана шешуге болатын барлық елдің өкілдері мойындады. Саяси шешім қабылдауда Біріккен ұлттар ұйымының рөлі зор. Осы ретте Біріккен ұлттар ұйымы жетекшілігімен Женевада сириялықтар басқаратын конституциялық комитет құру туралы ұсыныс дер кезінде жүзеге асырылуы тиіс. Делегаттар биыл сириялықтарға гуманитарлық көмек ретінде 4,4 миллиард, келесі жылға 3,4 миллиард доллар аударуға міндеттеме алғанын қуана жеткізгін келеді. Еуропалық одақ 2019 жылға дейін 6 миллиард доллар бөлуге уәде етті. Яғни біз ең ірі донормыз. Осы қаражаттың тиімді, мақсатты жұмсалуына барлығымыз жауаптымыз.